Қойып таста тезірек. Қоймасам ше? Е, Кука, мен де не істеді өзі? Неше сағат көреді видеоны? Тұра тұрсай, көріп болсын, потом алып шығамын. Қашан алып шығасың? Қанша күн болды күтіп жүрсек сені? Өлтіретін болды ғой аналар. Е, апам көре алмай тұр. Көзі көрмейтін. Бір бәле қылсаңдаршы, дауысын естітесіңдер ма, айналайын. Е, алу керек қой бізге тезірек оны. Е, соны айтам. Е, онда бүйтші. Сендер қалай ұрлап кеттіңдер ана жақтан? Тура сол үйінен ұрлап алып кетесің. Е, сен қуасың ба? Сол өзім үйінен өзім ұрлайын ба? Е, тоқта, тоқта, тоқта. Дерзкий идея бар ғой менде. Айтам, бұл идея жесткая дейміз. Жестко, жестко. Айтшы, не? Короче, бүйтеміз. Сенің үйіңе барамыз, свет өшіріп тастаймыз. Біраз уақыттан кейін сәл жарыққа шығамын деп көшеге шығып, сол өзі магнитофон алып кетеміз. Қуасың ба, е? Мен саған айттым ғой, өз үйімнен ұрламаймын деп. Ей, е, бұлар негізі мынау негізі бізді алдап ана жаққа жібергісі келіп тұр. Жібергісі келіп. Өз үйінде жатып анау кім еді? Жайнамен ба жатып көргісі келіп тұр ғой. Жайнам жатып алып, жаңағы сушняк татып, отқысы келіп жатыр ғой. Вообще егесіңдер ғой, е? Үйіме сендер кіргізе алмай жатқан сол жайнан кіргізеді деп тұрсыңдар ма? Онда Әйгерім. Айна, Әйгерім ол бывшайым ғой мен. Жоқ, жігіттер, в общем ше, сендер бара беріңдерші. Үйден өзімді магнитофон алып шығамын, болды ма? Если что, бірдеңе болса сықырамын ғой, келесіңдер ма? Давайте. Тез, тез бош. Болды, өлтіреді аналар. Әйгерім. Ема сендер де бір именно Ромалардікін алып келсіңдер да. Біз де оны білген жоқпыз олар келген. Аққас бізде айрат көптен стоп бара жатса. Е, сол аққастың құлағына жеткізбеу керек қой. Е, білмеймін ана Куканы бірдеңке тындыра ма, тындырмай ма. Е, соның кесірінен келіп жатыр. Үнемі сондай косяктарға бар ғой. Е, сенің идеяң ғой бәрі. Қойшы бұл. Мен идеям, ол айтты ғой, сосын беріп мен жалғастыра салдым. Күтейік ана Куканы. Тезірек шықса екен. Шыққанда ол явно бірдеңке ұрынады. Нерві бар ғой, жүрегім сезіп тұр. Қойшы бұл. Сезсе де сезбесе де ұрынады. Рома, ал Кука? Е, мынау біздің видеомагнитофон емес пе? Жоқ, дос, жоқ. Е, бере магнитофон. Е, жылау ғой. Мынауыңды ал да үйіңе апарып қой да сосын келіп битаққа түсіндің ба? Жылай бер. Е, Кука, сенен мұндай күтпедік қой, не болды мынау? Е, жігіттер, сендер дұрыс түсінбей қалдыңдар. Е, нені дұрыс түсінбедік біз? Жүрші, дұрыс, дұрыстап тыңдашы бізге. Не күтіп тұрсың, е, бош тез. Е, бош, Бош. не күтіп тұрсың, кеттік. Ал, түсіндір ал. Ал. Айттым мен сіздерге. Ондай романтикалаған сендердің ше. Қақтам, неге қақтам, неге? Е, қоя. Кеттік. Кеттік, жүр. Кән анау? Е, жоқ қой. Е, сырық осы жерден шыққан жоқ па? Е? Е, ол точно бір нәрсеге ұрынған ше. Тезірек барайық. Сөйтейікші, кеттік, жүр. Е, Кука, алғанды мойындайсың ба, мойындамайсың ба? Е, мен алған жоқпын. Е, көзді бақырайтып өтірік айтпай, е. Кука, е, еш болмаса екінші кассетаға соны айтшы. Е, мен білмеймін. Ұялып сатып жіберген ғой мыналар. Ұялмай ақ бармайсың, тұрғанын қарасаң. Ұят жоқ қой уже бетінде. Жігіттер, жайшылық па? Жайшылық болса осылай тұрамыз ба? Е, сонымен достығымыз бітті ма не? Е, еще достық туралы әңгіме айтып тұрсыңдар ма? Дос болсыңдар, мынандай тірлік істемес едіңдер, е. Е, не етіп тұрсыз? Е, короче, мына екі ұрыларың сендердің біздің магнитофонды ұрлап кеткен. Мишук, мен саған қанша рет айттым, білмедік біз сендердің ол магнитофондарың екенін. Е, қандай мишук? Е,